Швециядан саяси пана тапқан Сайрагүл Сауытбай Қытай үкіметінен көрген қорлығы жайлы сыр шертті. Бұған дейін мемлекеттік қызметкер, мектепке дейінгі білім беру орындарында директор болған ол Александра Кавилюс есімді жазушымен бірігіп, жақында басты куәгер. Қытайдың заманауи шоғырланған лагерінен қашуым атты кітабын жазып шығарды. Ол өзінің бастан кешкендерін әлемге паш етуге міндетті екенін айтады. 2016 жылы Сайрагүл Сауытбай Қытайдың репрессиялық аппаратының құрбанына айналды. Бұл туралы ол кітабында жазыпты. Бұл шығарма Ұлыбританияда, ақшта және Австралияда ағылшын тілінде жарық көрген. Туындыда Сауытбайдың өз көзімен көрген ауыртпашылықтары, Қытай билігінің мұсылман жұртын қанауы және қатыгездігін ашып көрсеткен. Ұстаз болмай тұрып, Сайрагүл Сауытбай дәрігердің оқуын бітіріп мемлекеттік қызмет атқарған. Әйел жаппай зорлық-зомбылық әрекеттері, сот барысының әділетсіздігі және жоғарыдағылардың есіркіні пайдаланып, адамдарға тәжірибе жасауын ашып айтады. Сөйтіп жүріп, өзі де түрмеге түседі. Лагерде төсек тартып жатқан кездерімде болды. Өйткені онда тас бетонның үстінде ұйықтайтын едік. Сүйектерім сырқырап, аяқ-қолдарым әлі күнге дейін ауырады. Бұрын денім сау еді, ал енді 43 жасында менің ауырмайтын жерім жоқ деп жазды Сайрагүл Сауытбай. Тек 5 айдан кейін лагерден шығып, Қазақстанға қашып барған Сайрагүл елімізде пана таба алмады. Себебі оның шекарадан заңсыз өткені анықталады. Қазір Сайрагүл отбасымен Швецияда тұрып жатыр. Сайрагүлдің балалары сол жақтағы мектептерде оқса, өзі мен жұбайы швед тілін үйренуде. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.